2020 жылға таман мемлекеттің қамқорлығымен елімізде 1,5 миллион адам сапалы жұмыспен қамтылады. Халыққа арнаған биылғы жолдауында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Президенттің тапсырмасымен үкімет арнайы еңбекпен қамту 2020 бағдарламасын қабылдады. Аталмыш бағдарламаның жүзеге асуы қалай болмақ? Бұл мәселенің қыр-сырын еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Гүлшара Әбдіқалықова осы уақытта үкіметте өтіп жатқан отырыста баяндады. Әлеуметтік маңызы жоғары бағдарлама туралы алдағы жаңалықтарда толығырақ баяндаймыз.